Түркістан қаласының әкімі Нұрбол Тұрашбеков имамдармен кездесті. Басқосуда мешіттер мен намазханаларды қайта тіркеу, имамдардың шешендік өнерін, сөз саптауларын дамыту мақсатында түрлі байқаулар ұйымдастыру шаралары пысықталды. Жалпы Түркістан қаласында Қазақстан мемлекеттік діни басқармасына қарасты 32 мешіт бар. Одан бөлек, биыл Құрбан айт мерекесі қарсаңында тағы да 3 мінәжат үйі пайдалануға берілмек. Ал қоғамдық орындардағы намазханалар саны 16-ға жеткен. Қалада 31 имам қызмет атқаруда. Олардың көпшілігі Алматы қаласындағы білімін жетілдіру институтын тәмамдаған. Қазіргі уақытта жастар арасында уағыз, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу, оларды патриоттыққа тәрбиелеу маңызды мәселе. Сондықтан қала әкімі рухани орталықтың имиджін қалыптастыруда имамдардың алар орны ерекше екендігін атап өтті. Кеше өздеріңіз естіп біліп отырсыздар. Біздің біршама азаматшаларымыздың, кейбір азаматтарымыздың келіп мына Бекзат мөлтек ауданындағы құжаттарын заңдастырылмаған туралы. Бұл бағытта да біршама жұмыстар жүргізіледі. Қазіргі таңда 504 жер учаскесі анықталды. Оның ішінде 145-нің үйлері салынып қойған, бірақ құжаттары жоқ. 45-нің түбірі табылды. Сол сияқты фундамент құйып қойған біршамалар бар. Осының барлығын алдағы уақытта заң аясында жұмыстар жүргізіледі. Қаламыз көркейіп келеді. Ары қарай да көркейте түсуіміз керек. Енді мені бір қынжылтатын кішкене бір мәселе осы біздің жастарымызды имандылыққа деген осы бағытта біз бірлесе жұмыс атқарсақ, түсіндірме жұмыстарын бірлесе жүргізсек осыда. Осында анау атаулы әлеуметтік көмек деп атады ғой елдің арасында жаңағы. Бұл бағытта бұны мемлекет тарапынан 3-ші жылда болды, қаржы беріліп келеді. Дегенмен осыған кішкене сеніп кеткендігі біршама азаматшылар осы бағытта да келді. Бұл бағытта да енді кішкене өздеріңіз елдің арасында жүрсіздер, осы жағын кішкене түсіндіріп айтып жүрсеңіздер. Қаншама дүние жасалынып келе жатыр, өркендеп келе жатыр еліміз. Бірақ кішкене осыны қынжылтатыны жаңа ой бермейді, мемлекет үйтпейді, мемлекет былай жасамайды деген сияқты мәселені кішкене түсіндірме жұмыстарын жүргізсек, біздің енді сана сезімімізді жаңа біз мемлекетке не береміз деген сияқты. Ол мемлекетке бірнеке беру емес, адам өзін өзін жұмыспен қамту. Осы мәселеде болса жұмысқа жаңа 100 000 теңге айлыққа адамдарымыз жоқ. Өздеріңіз енді елдің ішінде жүрсіздер ғой. Осы бағытта да қазір қаншама жұмыс орындары ашылып жатыр. Осыны кішкене түсіндірсеңіздер, бұл менің енді өтінішім деп қабылдарсыздар біріншісі. Екіншісі осы өсіп келе жатқан жастарды осы басқа жолға түсіп кетпеуге қандай да бір ұсыныс болса, мүмкін болса біз ана қазіргі мынау карантин кезінде арақашықты сақтай отырып кішкене біз діни бағытта да сабақ өтеміз ба кішкене мешіттерде. Осы бағытта да бір ұсыныстарыңыз болса алдағы уақытта соны талқыласақ, жастарды кішкене жүрегіне иман нұрымен нұрландыруымыз қажет. Қаланың тұрғындарының атынан алғыс білдіргім келеді. Ары қарай да бірақ бірлесе жұмысты жандандыруымыз керек. Мемлекет қызметкерлері, оның ішінде полиция бар, ССП солармен келісе отырып жаз уақытысында мектептен каникулға шыққан балдарға діни сауат ашу курстарын ұйымдастыру мәселелері бойынша сөз қозғадық. Бұны маңызды деп білеміз. Себебі жаз уақытысында телефонға үңілген жас баладан гөрі аз да болса діни мағлұмат алғаны дұрысырақ болады. Одан кейін алдағы уақытта бір жарым жылдың уақыты болып қалды ғой, жұма намазында уағыз айтуға рұқсат беріліп жатқан жоқ. Енді бұл түсінікті жағдай, бізден ұсыныс түсті осы жұма уақытысында ең кемі 15 минут халық арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілгені керек ақ болып тұр. Карантин талаптары, арақашықтық, маска осы жайында сөз қозғалғаннан кейін жастар арасында әйтеуір болып жатыр ғой, құдай сақтасын, бір қылмыс болып қалуы мүмкін. Осы мәселелерді аз да болса кішкентайдан жеткізіп тұрған дұрыс қой деген ұсыныстар айтылды.